Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Мен Сұлтанова Гауһар Омарбекқызы боламын. Сіздермен бірге менің сыныбыммен эмоционалдық сауаттылық аясында зерттеу жүргізетін боламыз. Бірге тамашалайық. Сынып жетекші ретінде әрбір оқушымның отбасындағы ахуалынан хабардар болуым, оқушыларыма тәрбие мен білім беру барысында саралау мен даралау әдістерін ұтымды қолдануыма әсерін тигізеді. Осы тұста эмоционалдық сауаттылық 21-ші ғасырдың негізгі аспектісі екенін ескерсек, оқушылардың эмоционалдық сауаттылығын қалыптастырудың қайнар көзі мен ошағы олардың отбасы екенін елемей кетпеске болмаз. Сондықтан да кезекті сынып сағатында отбасы басты құндылығымыз атты сабақ өтіліп, оқушыларға өзінің отбасындағы жақын жандарға хат жазу тапсырмасы берілді. Хатта оқушылар өз отбасы мүшелеріне ішкі сезімдері мен эмоцияларын жасырмай бөлісуі тиіс болды. Ал эксперимент нәтижесінде олар өз зерттеулерін жүргізіп, өз ата-анасының, ата-әжесінің, бауырларының эмоцияларын жіті бақылай отырып, өз ойларымен бөлісуі қажет болды. Осылайша, ата-анасының рұқсатымен өзін видеоға түсіруге келісім берген оқушымның ішкі сырын ақтарған арнайы әңгімесін эксперт маманмен бірге талдай отырып, эмоционалды сауаттылық ұғымдарын жан-жақты қарастырдық. Мен мектепте болған кезде ұстазымыз бізге бір тапсырма берген болатын. Яғни бұл отбасыға байланысты болатын. Ұстазымыздың бізге берген тапсырмасы ол сол отбасымыздың эмоциясын бақылау болатын. Мен анама, әкеме және әжеме үшеуіне берген кезде олардың эмоциясын бақылап отырдым. Ең бірінші анамнан бастайын. Анам негізі маған мүлдем ұрыспайды. Ол өте мейірімді, мені әр қашанда қолдайды. Мен қанша бұзықтық жасасам да, маған мүлдем ұрыспайды. Соған қарап, мен анамды мүлдем ұрса алмайды деп ойладым. Бір қызығы, мен бір күні анаммен бірге дүкенге барған кезде, дүкенші менің анама тым дөрекі сөйлеп қойды. Сол кезде менің анам онымен қатты ұрысты. Менің анамды ұрса алмайды деп жүрсе, маған ғана ұрса алмайды екен ғой. Әйтпесе менің анам ұрса алады, қатал екен ғой. Қайырлы күн, құрметті Мұштап мырза. Сіз қазіргі көрген ситуациядан не ой түйер едіңіз? Біздің қазіргі көріп отырған жағдайымызда бізде бұл қыздың аналық инстинктке алып келе жатқандығын, мысалы бұл жерде анасының өзінің баласына ерекше қарап, басқаларына басқаша қарап жатқандығын көре аламыз. Бірақ биологиялық тұрғыдан, ғылыми тұрғыдан адамдарда ондай инстинкттер байқалмаған. Инстинкт ол бір түрге жататын барлық ағзаларда кездесу керек дүниеде. Барлық иттер бір стимулға өздері реакция көрсетсе, басқа стимулға басқаша реакция көрсетеді. Ол бүкіл сол иттерге тиесілі дүниеде, ал адамдарда ондай дүние жоқ. Адамдардың анасының махаббаты барлық анада болуы мүмкін, немесе барлық анада болмауы мүмкін. Бұл бұны менің ойымша ерекше етеді. Себебі биологиялық тұрғыдан сенің миыңды бағдарламалап қойып, сен балаңды, балаң болсын, басқа біреудің баласы болсын жақсы көрмей, ана тек өзінің баласын жақсы көреді және өзінің баласына өзінің қалауымен, өзінің таңдауымен махаббатын көрсете алғандығы менің ойымша керемет деп ойлаймын. Мысалы иттерге оның баласын ауыстырып қойсаң да, басқа бір иттің баласын салып қойсаң да, немесе өзінің баласын алып қойсаң да, олар бірнеше күннен кейін там баласының несі болмағаннан кейін ұмытып кетуі де мүмкін, немесе басқа біреудің баласының несін көрсе, ол жақсы көріп қалуы мүмкін. Яғни адамдарда ондай жоқ. Адамдарда басқа біреудің баласын ала алмайды және өзінің де баласын тастап кетіп отқан ситуациялар болған. Сондықтан бұл ананың іс-әрекеті, өзінің ішіндегі, өзінің ойынша жаман эмоцияларын баласына көрсетпеуі, ол ананың толық өзіндік шешімі. Ол ешқандай биологиялық там оны басқарып отырған гормондармен түсіндірілмейді.
бұл ананың толық ойланып қабылданған және ананың өзінің қалауымен жасалып отқан шешімі болғаннан кейін бұл іс әрекетті өте маңызды және керемет етеді деп ойлаймын. Рахмет сізге. Өзім қазір осы ақпаратты сізден естіп таңғалып отырмын. Керемет. Әкеме келетін болсам, әкем негізі өзінің эмоциясын көп білдіре бермейді. Ол әскери адам болғаннан кейін басқа елдерде, басқа қалаларда жүреді. Ал мен сол хатты бергеннен кейін әкемнің шын эмоциясын көрдім. Ол мені құшақтап, өзінің жылулығын білдірді. Яғни менің әкемде эмоцияның көп екенін байқадым. Мамандықтың эмоцияға әсері қалай болады деп ойлайсыз? Бұл жерде менің ойымша біз себебі мен салдарын шатастырып отырған сияқтымыз. Себебі адамның эмоциясына мамандықтың әсер еткендігі өте аз, бірақ адам өзінің эмоциясы, өзінің характері, өзінің дүниетанымы бір келкі бір бағытта болғандықтан ол өзіне жақынды, өзіне сәйкес келетін мамандықтарды таңдайды. Мысалы, өте ашық, өзінің эмоциясын анық білдіре алатын, әрдайымда там күліп жүретін, басқаларға жағымды эмоциялар сыйлайтын позитивті адам, ол тұйық, өзіңді ұстап жүретін және дисциплина өте бірінші орында тұратын мамандықтарға бара қоймайды. Ондай адамдар басқа мамандықтар таңдайды да. Ал өзі табиғатынан тұйық болған, өзі табиғатынан эмоцияларын басып өзінде ұстайтын адамдар осындай тұйық мамандықтарға барады. Яғни бұл жерде біз мамандықтың эмоцияға толық әсерін емес, бұл жерде адамның эмоциясы өзінің табиғаты сондай болғандықтан кейбір мамандықтарды таңдауын көре аламыз. Бірақ әрине күнделікті жұмыс, күнделікті бір дүниені қайталай беру ол эмоциялардың тұрақтануына, оның өзінің өмірлік тұрақты өзінің характерінің қалыптастыруына тікелей әсер етеді деп ойлаймын. Рахмет. Әжеме келетін болсам, әжем өте қатал, көп ұрса береді. Бірақ әжем маған жаман болсын деп ұрыспайды, керісінше жақсы болсын деп ұрысады. Кез келген адам адамға жаман болсын деп ұрыспайды ғой. Дұрыс қой. Адамға жақсы болсын, барлығын түсінсін деп ұрысады. Бір қызығы, менің әжем менің атымды мүлдем атамайды. Оның орнына құлыншағым, ботақаным деп айтады. Сондықтан мен әжемді қатты жақсы көремін. Құшат мырза, мысалы айарудың әжесі әрдайым айаруға еркелету, мейірім төгу, қарақты сөздерімен сөйлейді екен. Енді ол әрекетті айару өзі жеке сұхбатында да, хатында да көрсетіп отыр. Осы мейірім төгу, қаратпа сөздері баланың психоэмоционалды күйіне қалай әсер етеді деп ойлайсыз? Өте керемет сұрақ деп ойлаймын. Менің ойымша ол жақсы әсер етеді. Себебі адам атау берген кезде де жайдан жай бере бермейді. Біз мысалы өзімізге жағымды ұнайтын нәрселерді көрсек, өзімізге басқа да жағымды ұнайтын нәрселермен байланыс түзіп, соларды соған ұқсас атағымыз келеді. Және әжесі еркелетіп, жақсы сөздермен атаған кезінде айару да өзін сол жақсы еркелетуге атап отырған дүниелермен өзінде байланыстырады. Және менің бойымда да сондай керемет дүниелер бар ғой деп сезінеді. Және бұл кезде әжесінің де оны ойланып емес, оны мақсатты түрде емес, жай өзінің күнделікті өмірде қолданып жатқандығын және ол жай үйреншікті дүние болып кеткендігінің өзі де ол әжесінің немересін солай көріп отқандығы және немересін сондай бақытты дүниелермен, сондай керемет дүниелермен байланыстырып отқандығын көре аламыз. Және бұл балаға өте жақсы әсер етеді. Себебі бала өзінің жақсы көріліп жатқандығын және оған оның қажет екендігін сезіне алады. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің эмоционалдық сауаттылық тақырып аясында үш маңызды аспектіні қарастырдық. Олар аналық инстинкт, мамандықтың эмоцияға әсері және еркелету қаратпа сөздерінің баланың психоэмоционалдық күйіне әсер етуі. Бүгінгі зерттеуіміз сіздерге барынша пайдалы болды деп ойлаймыз.
назарларыңызға рахмет.